Көрнекті композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, парасат, құрмет ордендерінің иегері Кеңес Дүйсекеев атындағы бірінші халықаралық туған жер конкурсы мәресіне жетті. Екі күнге созылған өнер додасына елімізден бөлек Болгария, Польша, Армения, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан мемлекетінен барлығы 28 талапкер қатысты. Сонымен таланттарды тоғыстырған бәсі бөлек байқауда кімнің бағы жанды екен? Әріптесім Әкімжан Жолтаев тақырыпты жалғастырады. Саз әлемінің сұңғыла суреткері, музыка майталманы, ән өнерінің шыңына шыққан шоқтығы биік тұлға. Бұл ұлттың бағына туған тұңма талант, ерекше дарын иесі Кеңес Дүйсекеевке елдің берген бағасы. Көрнекті композитор көзі тірісінде 200-ден астам ән жазған, сондай-ақ бірнеше симфонияның, симфония, поэма, картина мен мюзиклдің авторы. Кеңес Дүйсекеевтің теңдессіз туындылары әлем сахналарында орындалды. Өкінбесен, Қарағымай, Домбыра туры, баллада, Сәлем саған туған ел секілді әндері қазақ көгінде мәңгілік шырқалып тұратыны сөзсіз. Конкурстың ашылу салтанатында сөз алған облыс әкімі Кеңес Дүйсекеевке елдің құрметі қашанда жоғары екенін айтты және облыстық филармонияға талантты композитордың аты беріледі деген сүйінші хабарды жеткізді. Өнерге құрмет мәңгілік болуы тиіс. Кеңес ағаның есімін мәңгі қалдыру мақсатында Қызылорда облыстық филармониясына композитордың есімі берілетін болады. Бұл Кеңес ағамызға деген барша жерлестеріміздің құрметі сыйы деп білерсіздер. Еліміздің өнері асқақтай берсін. Байқауға қатысушыларға Кеңес ағаның рухсы дем берсін деп тілейміз. Жеңіс жолында шын жүректер осысын. Кеш барысында Кеңес Дүйсекеевтің жары Баян Дүйсекееваға ұстаз жұртшылығының атынан құрмет көрсетілді. Өз атымнан, балам, немерелерімнің атынан сіздерге үлкен алғысымды айтқым келеді. Өздеріңіздің жерлестеріңіз, бауырларыңыз Кеңес Дүйсекеевтің өшпес туындылары халқының жүрегінде мәңгі сақталады деп ойлаймын. Кеңес Дүйсекеев атындағы әншілер конкурсы ең алғаш 2006 жылы ұйымдастырылған болатын. Араға 2 жыл салып, республикалық деңгейде өтті. Енді міне биыл халықаралық дәрежеге көтеріліп, шетелдерден келген өнерпаздар дарынды композитордың әндерін қазақ тілінде орындады. Бұл менің Қазақстанға төртінші рет келуім, ал Қызылордаға бірінші рет табан тіреп тұрмын. Керемет, бәрі күшті. Конкурс жайлы айтар болсам, өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Конкурсанттардың бәрі мықты. Халықаралық байқаулардың жеңімпаздары да бар. Кеңес Дүйсекеевтің әндерін, симфонияларын білемін. Өте ғажап. Кеңес Дүйсекеевтің туындыларын әлемге танытып, халықаралық деңгейде насихаттау мақсатындағы байқаудың іріктеу туры онлайн режимде өткен болатын. Оған 200-ден астам талапкер қатысты. Міне, солардың арасынан 28 өнерпаз үздік деп танылып, сыр сахнасында өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Конкурстың ерекшелігі Кеңес әндерінің оны айта алмайды екінің бірі. Өте салмағы бар, ауқымды бір уақытта белгілейтін әндер. Оған жақсы не керек? Дайындық керек, жақсы әнші болу керек. Түсініп айту керек. Сондықтан да біз осы конкурсқа өткен жақсы әншілер, басқа конкурстарда бас жүлде бірінші орын алған жігіттер, қыздар да келіп жатыр. Бүгін өте бізге де қиындау болады. Кеңес ағамыздың әні өмір бойы өшпейді. Осы қысыр ел үшін, біз үшін ол Кеңес жақсы тума талант. Талапкерлер бірінші кезеңде Кеңес Дүйсекеевтің әндерін айтса, екінші кезеңде кез келген шетел және қазақ композиторларының туындыларын орындады. Әрбір қатысушылар, әрбір облыстан, қалалардан келген қатысушылардың барлығы мықты. Бақытыма орай деп айтам ба, елеу бірінші болып шықтым. Кішкене қобалжу жолда болды, бірақ өзімнің деңгейімде жақсы айтып шықтым деп ойлаймын. Ол кісінің әндері мәңгі жасай береді, өйткені өте жоғары деңгейде, енді бүкіл әлемдік композиторлармен тең деп айтсақ та болатын шығар.
Кеңес Дүйсекеевтің әндері біздің Өзбекстан елінде де біраз адамдар біледі, біраз адамдар атқарып шығады концерттерімізде. Әрине, керемет. Ең алдымен Қазақстанның өзінің қатысушылары өте мықты. Басқа да мемлекеттерден, Тәжікстан, Қырғызстан, Польша, Болгария мемлекеттерінен келіп жатқан қатысушылар барлығы өте мықты. Өз күшіне сенген жастар барлығы Алла қаласа мықты конкуренция болады. Ең алдымен бұл жерде мен осындай мықты-мықты әншілерді көріп, бұлармен тәжірибе алмасып жатқанның өзім мен үшін ең үлкен жетістік десем де болады. Сонымен екі күнге созылған өнер додасында атыраулық әнші Дана Мажитованың мерейі үстем болды. Кеңес Дүйсекеевтің туған жер әнін нақышына келтіре орындаған өнерпаз қазылар алқасының шешімімен бас жүлдеге лайық деп танылды. Конкурстың бас жүлде иегері Дана Мажитова Атырау облысы. Бас жүлде аламын деп ойлаған жоқпын, шынымды айтсам. Күтпеген жағдай болды мен үшін. Мен осы сайысқа бір айдай дайындалдым. Қандай орын алсам да маңызды емес. Ең бастысы осы әнді жеткізе білуім. Сол менің ең басты мақсатым болды. Ал Ақтөбеден келген Тамсан Триосы мен польшалық Михаил Качмарёк бірінші орынға ие болса, астаналық өнерпаз Айдын Жұмабаев, көршілес Қырғызстан мемлекетінен келген әнші Абай Серіков пен Ақтөбе өңірінің тумасы Азамат Бақбергенов екінші орынды алды. Сонымен қатар Шығыс Қазақстаннан келген өнерпаз Камила Талғатова, алматылық ару Алмагүл Батталиева және болгариялық талант иесі Славия Иванова жүлделі үшінші орынға ие болды. Конкурсқа алғаш рет қатысып тұрғанымыз дебют десек те болады. Конкурсқа сәлем саған туған ел әнімен және де екінші ән Ескендір Хасанғалиевтің асыл арман әнін орындаған болатынбыз. Конкурсқа әрине барлығына сәттілік тілей отырып өзімізге жеңіс тілеген мақсатпен келдік. Сол мақсатымыз орындалды, жүзеге асты деген ойдамыз. Өзіміздің өнер көрсеткеніміз өзіміздің көңілімізден шықты, барлығы жақсы болды деп ойлаймыз. Конкурс қорытындысы бойынша қазалылық Кенже Майлыбай үміт номинациясымен марапатталса, тағы бір жерлесіміз Ақылбек Табынбаев туған жер номинациясына ие болды. Ал өзбекстандық өнерпаз Муса Молдабаевқа көрермендер көзайымы номинациясы табысталды. Әуезді әнмен өрнектелген әсем кеш байқаудың бас жүлде иегері Дана Мажитованың әнімен қорытындыланды. Міне, осындай өрелі өнер иелері барда Кеңес Дүйсекеевтің әндері өшпейді, қазақ көгінде мәңгілік шырқала бермек. Әкімдер Ұлтаев, Ғалымжан Қожақов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.